Перуде әйел адам жаназасында оянып кетіп, өзінің тірі екенін білдіру үшін табытының қақпағын қаққан. Әйелдің туыстары әйелдерді өлім мен кома жағдайына ажырата алмаған салғырттығы үшін дәрігерлерді сотқа бермекші. 36 жастағы перулық Роза Изабель Сеспеде Калакка күйеу баласымен үш жиенімен бірге жол апатына ұшыраған. Оқиға салдарынан ер адам сол жерде көз жұмып, Роза мен оның жиендері әртүрлі жарақаттармен ауруханаға жеткізілген. Дәрігерлер көп ұзамай әйелдің қайтыс болғанын анықтайды. Жаназа уақытында елдің туыстары табыттың ішінен дыбыс естиді. Біз табытты ашқанымызда Роза көзін ашып жатты. Терлеп кетіпті, деді оның туыстарының бірі. Дәл сол уақытта туыстар полиция мен дәрігерлерді шақырып, қайта оянған әйелді ауруханаға жеткізіп, емдеу шараларын жалғастырған. Дәрігерлер әйелде өте әлсіз болса да өмір белгілері бар екенін растады. Құрылғыға қосылғаннан кейін Розаның жағдайы сәл болса да жақсарған. Алайда кейін оның денсаулығы қайтадан күрт нашарлап, бірнеше сағаттан кейін ол қайтыс болды. Сеспеде Калаканың отбасы дәрігерлердің жол апатынан кейін Розаны дұрыс тексермей, дер кезінде көмек көрсетудің орнына оны мәйітханаға жібергеніне наразылық білдірді. Туыстары дәрігерлердің адамның комада екенін түсінбей, жәбірленушінің қайтыс болғанын жариялағанына ашулы. Қазіргі уақытта полиция қызметкерлері медициналық қызметкерлердің салғырттығын растау немесе жоққа шығару үшін тергеу жұмыстарын бастап кетті. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.